Су тасқынын мемлекетпен бірге ірі кәсіпкерлер де еңсеруге көмектеседі. Қалталы азаматтар тасада қалмай, тасқын салдарын жоюға атсалысады. Мемлекет басшысы теріскейден кейін жұмыс сапармен Қостанай облысына барып, халықпен кездескен кезде осылай деді. Президент солтүстіктен Қостанайға ұшты. Бұл облысқа да жағдай оңай соқпады. Қаратома, Жоғарғы Тобыл және Желқуар су қоймалары ернеуінен асып, есті алды. 492 ауылдың 11-ін су басты. 4 көпір, 7 жол учаскесі мен 1400-ден аса электр бағаны бұзылды. Алайда апаттан аман қалған аумақтар да бар. Қарғыннан бұрын қам қылып, Тобыл қаласы және Амангелді ауданының орталығын сақтап қалған. Қасым Жомарт Тоқаев су тасқынынан зардап шеккен Қостанай ауданына қарасты ауылдардың тұрғындарымен кездесті. Bu tabiattık apat ondan derimiz bir yıl bir jumbo olsa kıyındıktı yetip türde yenisirimiz gerek. Şimdi zardap çeken adamların meselesi bizim nazarımızda her kaşanda buladı. Her bir adam hükümetin nazarından tıs kalmaydı. Barıklarına biz kömle aldıramız. Biz kışkentay oğlu olu atsak, siz bu kıl yerde olu atsız. Dönet bir de, sizde de, ben de жек бирди сизге эл сабак берейбиз биз келебиз сиздерге менин мына бир кубаттай жагдай ошо жагдайда мына аскери бар полиция бар чес прокуратура баарыбыз ошо ауыл бор билишип эптин канат бирей болду чүнчү муну биз эптин чийип алдык. Мемлекет каршысына катаң үнөм жүргүзүлөт. Элге көмөк көрсөтүү биринчи кезектеги маселе. Президент үкмөткө жаз мезгилине дейин, сосын күздө курулуш жумуштарын бүтүрүүдү жана апат салдарын толук жоюуду жүктөдү. Өтемақы басты мәселе. Шығын өтеледі. Сонымен қатар тұрғын үй жарамсыз азаматтарға жаңа баспана салынады және жөндеуге жарамды үйлер қайта қалпына келтіріледі. Оған қажетті барлық қаражат бөлінеді. Кім пәтерге көшкісі келсе, біз пәтер сатып алып береміз. Кім өз қонысында қалғысы келеді, оларға типтік үлгідегі үйлер саламыз. Мемлекетпен бірге су тасқын еңсеруге ауқатты кәсіпкерлер де үлес қосады. Олардың әр аймаққа бекітілген белгілі болды. Әр қиындық артында жеңілдік, әр қорқыныш артында қуаныш бар. Мемлекет басшысы келер жылы алаш ардақтысы Міржақып Дулатовтың 140 жылдығын атап өтетін Арқалық қаласына баруды жоспарлап отырғанын жеткізді. Нысаналы Ағыл, Жібек жолы.